Сәлеметсіздер ме, қадірлі көрермен? Асхана әлеміне қош келдіңіз. Бүгін кезекті видеомда мен сіздерге оңай дайындалатын тағы бір тағамның түрін көрсетейін деп отырмын. Оны жеке-жеке бөліп жатпайсыз, теңдей төртке бөлесіз де арасына дәмді салмасын сала саласыз. Ал піскенде оның нәтижесі керемет болады. Оны үлкен де кіші де сүйсініп жейді. Оның ағзаға пайдасы да зор. Сондықтан мен сіздерге міне дайын болған түрін көрсетейін. Осындай арасында салмасы бар дәмді бәліш дейміз ба, дәмді кішкене мини пирог дейміз ба, осындай пісіруді кеңес беремін. Міне мен пісіріп кесіп көрсеттім видеоның соңында. Арасы жақсы піскен. Мен енді ыстықтай кесіп қойдым. Сіздер енді ыстықтай кеспеңіздер, суығасын бірақ кесіңіздер. Осындай түрі тәбет ашатын, дәмі өте керемет, бір ғажайып әсерге қалдыратын бәліштердің, дәмді бәліштердің пісірудің қалай екенін көргіңіз келсе, менің видеомды соңына дейін қараңыз. Ендеше мен бастаймын. Біз бастайық. Бүгінгі бізге керек заттар: міне 550 грамм ұн, жоғары сұрыптағы ұн, 2 жұмыртқа осындай дайындап қойдым. 270-280 мл-дей сүт, жылтып қойдым сүтті. 150-160 грамм осындай маргарин, сары май, қолыңызда не бар сол болады. Және мына жерде қант 3 ас қасық, 3-4 ас қасық болады. Мен осы жерде 3 ас қасық қант дайындадым. Осындай бір шай қасық толмайтын тұз. Және ашытқымыз, кептірілген ашытқымыз 3 шай қасық. 3 шай қасықтан сәл көбірек енді мына жерде. Пакеттің түбінде қалғанын сала салдым. Аз ғана қалған еді. Қазір осы заттардан әдемілеп жұмсақ қамыр илейміз. Ортаға кеңдеу ыдысымызды аламыз. Алдымен жылы сүтімізді құямыз. Енді қант саламыз. Қантты жақсылап ерітуіміз керек. Ерітіп жібереміз қантты. Енді ашытқымызды саламыз, кептірілген. Ашытқымыз салып болғасын, оның қаншалықты активный екенін байқау үшін 1-2 минут күтеміз. Көпіршіп бетіне шығу керек. Күтеміз. Міне байқасаңыздар, көпіршіп бетіне шықты ашытқымыз. Енді жайлап мына тұзымызды саламыз. Мына жұмыртқаны саламыз. Жұмыртқаның бір сарысын ап қаламыз бетіне жағуға. Оны кейін пешімізге саларда кішкене 1 қасық сүт қосып жібереміз де бетіне жағамыз. Осылай әдемілеп бөліп аламыз. Міне әдемілеп бөліп алдым. Енді қалғанын құйып жіберем. Жұмыртқаның бір сарысы, 2 ағы. Мынаны ап қаламыз. 1 қасық сүт қосамыз да бетіне жағамыз. Әзірше бетін жауып қоя тұрамыз. Кішкене араластырып жібереміз. Енді мына еріткен маргаринімізді құямыз. Жайлап былай ыстықтау болса, осылай шетіне ыдысымыздың дрожжымызды, ашытқымызды күйдіріп қоймайтындай. Әйтпесе майымыз ыстық болса, ашытқымыз күйіп қалады да, ол жұмыс істемейді. Қамырымыз көтерілмей қалады. Сондықтан осылай әдемілеп құйып алдық. Жақсылап араластырып қоямыз. Содан кейін ұнымызды салып бастаймыз. Ұнымызды да бөліп саламыз. Алдымен жартысын. Егер бірден салсақ, онда қамырымыз тығыздау болып қалады. Осындай маргарин қосылған қамырларда
ұнды асықпай салу керек, бөліп тағы да саламыз ұнымыздан. Ұнымыз аздау болатын сияқты. Сондықтан тағы да ұн аламын мен қазір. Міне тағы да 200 грамдай ұн алдым. Қазір қажетінше қосатын боламыз. Алғашқыда 550 грамм болған. Описаниеден кейін рецепт толық жазулы болады. Сол жерде мен толық қанша ұн қосылғанын айтатын боламын. Жазып қоямын. Керек деген қыз-келіншектер әрдайым менің видеомды қарағанда описанияға кіріп, рецептін қарасаңыздар болады. Описанияның ең соңында болады рецепт. Менің каналыма өту үшін, менің каналымдағы барлық видеоларды көргілеріңіз келсе, домалақтың ішіндегі менің фотома бассаңыздар, бірден менің каналыма өтетін боласыздар. И сол жақта да описание бар. Канал жөнінде қарасаңыздар болады. Қанша видео бар екен, қандай видеолар бар екен, қандай шортс бар екенін көре аласыздар. Менімен бірге асхана әлемінде болыңыздар. Қызықты рецепттер, оңай рецепттер, үй жағдайында отбасы үшін және де басқа да ас мәзірлерінде қолдануға болатын рецепттермен таныс боласыздар. Міне енді ары қарай қолмен жалғастырамыз. Әдемі жұмсақ қамыр иленіп жатыр. Қамырдың июін қандыр билеген дұрыс болады. Сондықтан қыздар, келіншектер ерінбейміз, осылай қамырдың июін қандырып, жақсылап илеп отырамыз. Столдың үстінде жалғастырамын енді. Міне қамырымыз жақсы иленді. Осындай бір текті, сондай жұмсақ, икемді, қолға да жабысып тұрған жоқ. Жақсы иленді. Енді бұны өзіміз қамыр илеп бастаған ыдысымыздың міне ішін жуып тазалап қойдым. Соған саламыз да, бетін жауып, бір 30-40 минутқа жылы жерге қоямыз. Мен мынандай үлкенді саламын. Біз енді салма дайындаймыз. Ол үшін бізге осындай 500 грамм сүзбе керек. Сүзбе, ірімшік дейді, сүзбе дейміз. Бізде қазақта енді сүзбе дейміз. Міне, 1 шай қасық тұз. Толмаған 1 шай қасық тұз. Және осылай бір 3-4 ас қасық қант саламыз. 2, 3, 4. Енді міне осындай аромат иісі шығу үшін ванилин қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Енді менде мынандай курага бар. Курага дейміз, немесе кептірілген абрикос. Жақсылап суға бір шай жіберем. Мына жерде өзі аса қатты көп емес. Егер курага болмаса, изюм қоссаңыздар да болады. Сүйегі жоқ изюм. Енді осы дайындаған курагамды осылай ұсақтап турап аламын. Ерінбейміз қыздар, осылай турап, әдемілеп, ұсақтап турап салсаңыздар, сүзбеміздің дәмі өзгеше керемет болады. Біздер шай ішкенде енді жеп отырамыз ғой кураганы былайда. Жиірек қолдану үшін осындай бір әдістерді қолданамын мен өзім. Міне турап болдым. Енді әрине мына сүзбемізге араластырып қоямыз. Курагамызды міне туралған курагамыз былай салып, сүзбемізге жақсылап араластырып қоямыз. Оны аз көп демейміз, қолымызда қанша бар
соншалықты осылай қоса салсаңыз болды. Енді бұдан да бөлек осы сүзбеге грек жаңғағын турап салса болады, немесе басқа жер жаңғақты үгітіп салса болады. Осылай міне осындай керемет салма дайын болды. Енді қамырымыздың көтерілуіне әлі бір 20 минут уақыт бар. Соны күтеміз. Міне біздің қамырымыз көтерілді. Енді кішкене ұн сеуіп жібереміз да столдың үстіне түсіреміз. Міне ыдыстың іші тап-таза әдемі болды. Әдемілеп енді 4-ке бөлеміз. Және әрқайсысын домалақтаймыз. Міне 4-ке бөліп, осып домалақтап алдық. Енді бір 5 минутқа жаба тұрамыз. Кәне көрейік қамырымызды. Тағы да көтерілді қамырымыз. Үшеуін былай қоя тұрамыз. Бетін жауып қоямыз. Ал мынамен жұмыс істей бастаймыз. Қазір бұны жайып, арасына салмасын саламыз. Бүйтіп белгілеп қоямыз. Мына 4-тен бірін осы қамырымыздың бетіне саламыз. Жақсылап жабыстырамыз. Салмамыз шашылып қалмау керек. Енді әдемілеп ораймыз. Енді шамалы былай тартыңқыраймыз, созыңқыраймыз. Және осылай домалақ етіп иленкіреп жібереміз. Кішкене ұзарды, байқадыңыздар ма? Қамырымыздың ұзындығы кішкене ұзарды. Табамызды майлап қоямыз. Дайын болған ораған орамамызды осылай бір шетіне орналастырамыз. Келесі қамырымызды жаямыз. Міне барлығын мен орап дайындап алдым. Салмасын салып, осындай ұзынша 4 дана шықты. Мен осылай
табама қиғаштап салдым, себебі басқаша сыймайтын болды. Сондықтан енді міне осылай пісіріп алам. Енді тағы да бір 5-10 минут күтеміз. Мына дайындаған заттарымыз, заготовкамыз кішкене көтерілу қажет. Міне жаңағы жұмыртқаның сарысы. Мен осыған қазір 1 қасық сүт қосам. Бір қасығым аздау екен, 1,5 қасық қосып жатырмын. Енді кішкене араластырып жібереміз де. Енді оның үстіне осындай мак себетін боламын. Ол тәтті тағам болғандықтан күнжіттен гөрі мак себілгені дұрыс болады. Осылай бетіне сән үшін, дәм үшін сеуіп қоямын. Міне дайындап алдық тағамымызды. Арасында сүзбеден салмасы бар, әдемі жақсы пісті, арасы көтеріліп, дәмі де керемет болды. Міне осылай пісіріп жеп тұрыңыздар. Менің рецептіммен ұнаса лайк басып пікір қалдырыңыздар. Ас болсын.